Армысыздар, әдеттегі уақытта сіздермен бірге Постскриптум, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Пайдалы қазбалар құпиясын ашқан әйгілі геолог, академик әрі қоғам қайраткері Қаныш Имантайлы Сәтбаевтың туғанына биыл 125 жыл толады. Қазақтан шыққан тұңғыш академик Қаныш Имантайлының ғылыми іскерлігі ел дамуына қосқан үлесі жайында бүгін хабарымызда сөз қозғасақ, студиямыздың қонағы тарихшы зерттеуші Темірғали Тілеубекұлы Аршабеков. Темірғали Тілеубекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қаныш Сәтбаевтың балалық шағынан әңгімемізді бастасақ. Енді ең алдымен Қаныш Имантайлының өзінің шыққан тегі жайған тегі емес, әкесі Имантай өзі сол Баянауылдың қаржы жерінен болады. Имантай өзінің баласын осы Ғабдылған еді жас кезінен бастап білімнің өзінің дарындылығын көре тұра алдымен алғашқы ауыл медресесіне береді. Сондықтан бұның өзінің анасы Ғабдылған еді сол кезеңде еркелетіп Қаныш, яғни Қаныш деп аталып кеткен болатын. Міне сол өмірлік, яғни қазақ жұлдызына біткен шоқ жұлдызы ғалымның атауы енді бұдан былай қанша аталады. Міне сол кезеңнен бастап алғаш кезеңде медреседе білім алады. Бұдан кейін Баянның басындағы, яғни қазақ мектебінде, бұдан кейінгі әрі қарай оның жалғасы Семейге жалғасады деген сияқты. Осы кезеңнен бастап әрбір сатылап сол кезеңнің бас кезеңнің өзінен Қаныштың өзінің дарындылығы бұл алғашқы мектеп сатысынан бастап өзінің дарындылығын таныта біліп, яғни қысқа мезгілде аяқтап отырған еді. Бұдан кейінгі әрине Семейде ол өзінің оқу жалғастырады. Сол кезеңдегі Семейде оқу жалғастырған кезеңде бұл сол кезеңдегі Түсіпбек Аймауытовпен таныс болады деген сияқты. Бұдан әрі қарай өзінің оқуын әрі қарай өзінің Томбы институтына оқуға дайындық жұмысын бастайды. Мұны бұл кезеңнің өзінде, яғни Қаныштың өзінің дарындылығы, білімпаздылығы барлығы жан жақтан көріне біліне бастайды. Өйткені Томбыға дайындықтың өзінде ресейге оқуға түсудің шығы оқай оңай болмайды. Сондықтан өзі алдына, яғни сол пәндерді оқыптап өте ырдақатты дайындықпен дайындық үстінде болады. Орыс тілінде жақсы білген. Содан кейінгі бұның әгі медреседе оққан білімі, ілімі әрине оған өмірлік, яғни тағы да көмек болды деп айтсақ болады. Өйткені себебі біз білеміз бұның негізгі Қаныш Имантайұлының өмірі, яғни бұдан кейінгі осы заман кезеңінен бастап бұл таза енді геология бет бұрады. Геология бет бұрғаннан кезеңінен бастап бүкіл өмірі осы Қазақстанның геологиялық қазбалар байлығына, оны ашуға, яғни оны зерделуге, Қазақстандағы мынау бұрын Менделеев таңбасындағы барлық осы соның ішіндегі мыс кендері, көмір кендері, темір кендері, марганец кендері деген сияқты кендерді, яғни негізін қалауға осы Қаныш Имантайұлының ғарқы тегіндегі осы жастық шағында алған білімі, яғни себепкер болды деп айта аламыз. Қаныш Имантайұлының өзінің негізгі мынау осы геология, әсіресе орталық Қазақстандағы геология, соның ішіндегі мынау Жезіған, Сәтбаев өңірі, Қазақбай өңіріндегі мыс кен өңірлерін ашуға үлкен бір себепкер болу өзінің геологиядағы деген өзінің ашық көзқарасы, өз еліне деген шынайылығы. Өйткені сол кезеңдегі әгі өндіріс саласындағы Қазақстанның ішіндегі бұл түсті металды дамыту үшін әрине бұған жол транспорты қажет деген сияқты, логистика қажет. Бұдан кейін кен өндірудің жаңа бір мына техникалық технологиясын ұйымдастыру қажет. Осының барлығын ол өте қиын жағдайда мынау Атбасар кен орындарын ашу кезеңдегі осы мыс кен орындарын ашу кезеңдегі үлкен, яғни өзінің, яғни мынау білімдігін пайдаланған болатын. Қарсақпайда осының күшін қазір сақталған бір үлкен мұражай бар. Бұл Қарсақпайдағы осы Қаныш Имантайұлының тұрған үйі. Мен өзі 2006 жылдары бірнеше мәрте осы мынау 90 жылдар аяқ кезеңінде осы Ұлытау өңірін зерттеген кезеңде үнемі ауылдарды аралаған кезеңде осы Қаныш Имантайұлы қайда тоқтады, кімдермен кездесті деген сұрақтар туындап жүрді. Сол кезеңдегі мынау Бошенгір, Малшыбай, содан кейінгі мынау Амангелді ауылдарынан сол кезеңдегі Қаныш Имантайұлын сол кезеңде өздері жас кезеңінде
өздер соған көмекші болған, серік болған үлкен ақша қалдырмай кездірген едім. Енді Қаныш Имантайұлының металлогендік ғылым саласының өз алдына негізін қалаған белгілі. Осы әрине мынау бізге белгілі алғашқы мынау өзінің еңбек жолын мұғалім болып бастады. Бұдан кейінгі алгебра, яғни мынау несін пәнін жазды, бұдағы педагогика тұрғысынан алғанда. Енді рухани мұрасын келетін болсақ, рухани мұрасында Қаныш Имантайұлының мынау Едіге жырындағы Шоқан аударған кезеңдегі бұндай белгісіз тармақтарын тойыз. Бұндағы қадымша жазылған болатын, сол қадымша арабша жазуын яғни қайта аударып, Едіге жырын осы кімнің Қаныш Имантайұлының еңбегі. 20-шы ғасыр басындағы Жатаевич мысалға, қазақ өнерінің рухын зерттеуші, өнертанушы Жатаевичтің өзіне 25 өлеңді ол өзі яғни білгенін айтып беріп, жанынан қосып отырды. Парсы тіліндегі жазбаларды? Парсы тіліндегі бұларында жазып аударып отыр, я. Бұның тағы бір себебі, мен өзім мынау экспедиция барысында, етархиялық экспедиция барысында, мынау Қаныш Имантайұлының ізімен жүрдім деп айтсам болады. Өйткені себебі, ғалымның 1941 жылы жазған «До исторической памятники Чижганской регионы» деген 6 беттен ғана тұратын мақаласы бар. Осы мақалада бүкіл қазақ халқының рухына, тарихына байланысты орындарды атап өтеді. Алдымен қазіргі Шымкент, Қызылорда облысымен шектес жердегі таңбалы тас. Бұл 16-шы ғасырдағы Алты алаштың басын қосқан жер. Таңбалы нұра. Сол жерде бастайды. Бұдан кейінгі Бұланты өзенінің бойындағы таңба енді Петровтерді. Енді бұл геолог болғанмен сипаттап әзірлеп жазып кетеді. Соны алып қойтын болсақ, бірінші шетінау таңбалы, екінші шетінау Бетпақталадағы Бұланты шайқасы өткен жердегі, Қарасерідегі, көне дәуірдегі, қола дәуірдегі ізтастар. Енді бұдан кейін алып қойтын болсақ, тағы да мынау Едіге тауының етегіндегі бірнеше осындай мүсін тастарды, тағы да ізтастарды сипаттай келе, ол өзінің геологиялық барлау кезеңіндегі мынау Алтын Шоқы жеріндегі Ақсақ темір қалдырған үлкен белгі тасты 1936 жылы тауып, енді ғалым парсы тілін біліп тұрған. Сондықтан мынау Санкт-Петербургтегі академик Орбелеге хабарласып, бұл қазіргі күнде Эрмитажда осы Алтын Шоқыдағы Ақсақ темір қалдырған мынау үлкен бір белгі тас сол жерде сақталып тұр. Бұдан кейін осы бағытта енді мынау Ұлытаудан Едіге бағытынан күншығыс бағытына қарай тағы да үлкен бір экспедициялық зерттеу жүргізеді. Сол кезде Жыланшық өзенінің бойындағы, Жетіқыз өзенінің бойындағы ескерткіштерді, бұдан кейінгі мынау Торғай даласындағы Сырлы там нені сипаттап жазады. Сол кезеңдегі біз әрине 98 жылдары осы этноархеология экспедиция барысында біз нақты осы жерден жүріп өтіп, Сырлы там жерінде де болдық. Сонда бұл орта ғасырлық кесене, ол кезеңде де құлап қалған, бірақ іші глазур дейміз. Мына көгілдір сондай немен бейнемен салынатын. Сонда біз кейбір тастарды, кірпіштерді зерттеп қарағанда, бұл В таңбасы, мысалға Найман руының яғни белгілі таңбасы бар екен. Осы кезеңдегі келеатқан тағы да мынау Чайсанбай деген кесенені жазып өтеді. Бұдан кейінгі біздің осы күнгедегі мынау қазақ тарихындағы ең үлкен орталық, яғни рухани мұрамыз бұл Алаш ақын кесенесі. Әрине қазір тарихшылардың де кейбір кезеңде ешқандай шындыққа жанаспайтын, бұл жерде Шыңғыс хан жатуы мүмкін деген яғни беймәлім сөздер де бар. Бірақ сол ғана бір мақаланың өзінде Қаныш өзінің жазбасында айтады, бұл 16-шы ғасырдағы Ақназар, яғни Хақназар болуы мүмкін деп. Шынында алып қойтын болсақ, қазақ даласында қазақ хандарының ішіндегі Қасым ханнан кейінгі жоғарғы билікке, мәртебеге ие болған, осындай артынан Алаша ханда кесене салдыратын кім, ол тек қана Хақназар болуы мүмкін. Өйткені Алаша ханның өзінің мынау негізгі сәулеткерлік құрылысы, оның құрылыс кірпіштерінің құрамы, сәулеткерлік бағына бейнелеу деген сияқты осының барлығы осы тек қана жобасын алғанда 16-шы ғасырда салынған
кесене екендігі көрініп тұр. Бұлмен қатар болсам, сонымен қатар болсам, недегі Ұлытау өңіріндегі бірнеше, яғни ізтастарды, петролиптерді, содан кейінгі мүсінтастарды, түрік қапшақ дәуірінің мүсінтастарын, яғни кәдімгідей, осы бір мақаланың ішінде жазып кеткен болатын. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда қазақтан шыққан тұңғыш академик Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың мерейтойына негізделген хабар жазудамыз. Студиямыздың қонағы тарихшы-зерттеуші Темірғали Тілеубекұлы Аршабек. Қазақтың яғни маңдайына біткен Қаныш болған Қазақстандық металлогениялық. Жалпы металлогения деп отырғанымыздың сол кезеңдегі мынау бүкіл қазақ халқындағы қазақ жер бетіндегі тек қана болмысы емес. Мыскендер емес, сонымен қатар Қапшағай жақтағы, бұдан кейін алып қойтын болсақ, Каспий теңізіндегі мұнай кен орындарын ашып кетті, Қаратаудағы фосфорит ашып деген сияқты, ол өзінің сонымен қатар, біздің қазіргі Теміртау кен байыту несіндегі темір өндірісінің мысалға, көмір мен темір өндірісінің қатар дамыту қажеттігін осы Қаныш Имантайұлының негізгі күшімен салынған еді. Әрине Қаныш Имантайұлының өзі өте қиын жағдайда соғыс жылдары ғылым академиясының негізін қалады. Алғашқы рет бұл әгі сол кезеңдегі осы Қаныш Имантайұлының негізгі өмірін деректік әдеби тұрғыда зерттеуші өзінің жарты ғасыр уақытын шарп еткен Медеу Сәрсеке болатын. Осы Қазақтың Қанышы деген еңбекте біз бүкіл Қаныш Имантайұлының жастық балалық шағынан бастап соңғы кезіне дейінгі барлық өмірді осы Медеу Сәрсекенің Қазақтың Қанышы деген яғни осы еңбектен көреміз. Бұдан кейінгі былтырғы жылы яғни тағы да Қазақтың Қанышы, осы аттас Қазақтың Қанышы деген яғни көркем фильмдер түсірілді. Бұл кезеңдегі міне өте риза болатын кейбір тұлғалар дұрыс шыға бермейді, бірақ осы фильмде Қазақтың Қанышы атты көркем фильмде Қаныш Имантайұлының яғни образы жақсы бейнеленген. Әсіресе мынау қазақ байдағы жездегі сол кезеңдегі бұл кезеңдегі өзінің яғни осы мыс кен орындарын ашу кезеңдегі ашық технологияны пайдалануы, ол кездегі мынау тектоникалық дейді осы жер бедеріндегі барлық мыс кен орындарының орналасуын, осының барлығын сол кезеңдегі Қазақтың Қаныш атты көрген фильм және де осы Медеу Сәрсекенің осындай әдеби үлкен бір еңбегінен жарыққа біз тарихи шындыққа саятын шығарма болды. Тарихи шындыққа саятын әрине. Әрине бұл Қазақтың Қанышы мемлекет тарапынан яғни ада қалған жоқ. Ол төрт мәрте Ленин орденімен, бірнеше мәрте КСРО, тағы да бірнеше мәрте мемлекеттік сыйлыққа ие болды. Ол сонымен қатар, өзімен қатар үлкен бір мектепті дайындады. Қазақтың қазіргі кезеңдегі геология саласындағы үлкен бір мектептің негізін қалады. Өйткені сол кезеңде біздегі жетіспейтін осы геология саласындағы мектептің негізін жас мамандар дайындау, ғалымдар дайындау деген сияқты, ғалымдарға сол кезеңде Алматыда жетпейтін пәтерлер беру, жатақхана беру деген мәселесін осының барлығын ол өз қолымен жасаған болатын. Сондықтан алып қойтын болса Қазақтың Қанышы бұл бүкіл яғни Қазақтың маңдайына біткен бір тұлға, қайталанбас тұлға деп айтуға болады. Өйткені себебі алып қойтын болсақ бұның яғни геологиялық мектебінің өзі 1948 жылда алып қойтын болсам Шығыс Қазақстандағы металлогендік барлау жұмыстары жүргізеді. Соғыстан кейінгі Каспий мұнайындағы ашылу кезеңдері басталады, Қаратау жағы басталады. Осының барлығы бір ғана Қаныш Имантайұлының ғылыми жетекшілігімен атқарылып отырған үлкен бір ғылыми зерттеу жұмыстары болды. Осы орталық Қазақстандағы мынау немен қатар, Қарағандымен қатар Спас кен орындарын, одан кейін Атасу кен орындарын, бұл кезеңде Атасу кен орындары қазір арқа жеріндегі Бетпақдаладағы мыс марганец кен орындарын ашуға бірден бір себепкер болды. Сондықтан алып қойтын болсақ Қаныш Имантайұлының мынау қазақ бүкіл металлогендік ғылымының негізгі атасы, бүкіл геология ғылымының атасы, бүкіл мысалы қойтын болсақ осы орталық Қазақстан емес, жалпы Қазақстандағы түсті металдар, қара түсті металдарды өндірудің негізін
қалаушы қалым деп санаймыз. Үйткен соғыстан кейін кезеңде соғысқа қажет көмір, әне темір. Бұдан кейінгі Жезіхан Сәтбаев өңірінің қажеті, сол кезеңде танкінің әгі несі болаттай мақты берік болу үшін, ол кезге бронз емес, қабырғасы қалың болу үшін мыс қажет. Соғыс кезеңдегі бүкіл ел білет, яғни соғыс қаруының, мысалық бойтын болсақ, өскеніндегі қорғасының шығуы. Бұның барлығын, яғни сол кезеңдегі, енді медиа-сәрсеке де өте жақсы баяндайды, кімнің Сталинмен кездесуі. Сол кезеңдегі Жезіхан өңіріндегі мыс кен өнімдерінің осында бәленбай миллион тонна мыс кен өнімдеріне сіз кепілдік бересіз бе дегенде, жазушының айтуы бойынша да, мысалы тарихи факт, бұл мен өзімнің партбилетіме жауап бердім деген екен. Ол кезеңдегі партбилет деген сөз, коммунистік партбилет, бұл яғни мен басыма жауап бердім деген сөз. Енді мынау мен өзі үнемі неге ет археологиялық экспедицияға барған сайын қарсақпайға міндетті түрде соғып тұрамын. Енді бұл үш бөлмелі, сол кезеңде қазір мемориалдық музей, сол кезеңнің өзінде мынау қаныш өзінің сол кезеңдегі анау экскурсия өте жақсы да баяндайды. Осы кезеңде бұл талай адамды аштықтан алып қалып еді дейді. Қаныш Имантайұлы. Өйткені оның геологиялық мынау барлау экспедициясына қатысқан адам, яғни нан карточкасына, тамақ карточкасына ілгетін болған. Осы мынау недегі Сәтбаев Жезіхан өңіріндегі біраз қазақ жастарын тіптен жұмысқа ілігетіндердің бәрін ашықтан алып қалды. Бұдан кейін алып қойтын болсақ, сол кезеңде өзі жаңағы кен өндірісіне байыптап тәрбиеледі деген сияқты. Осының барлығы Қаныш Имантайұлының басынан көруге болады. Қазақтан шыққан тұңғыш академик, қазақ ксро ғылым академиясы негізін салған деп айтып жатырсыз. Ол кісінің ізбасарлар туралы айтып өтсеңіз. Енді Қаныш Имантайұлының ізбасарының барлық мысалға біздің үлкен мысалға қазір баянауылдықтар өте мақтанады. Өйткені баянауылдан осы Қаныш Имантайұлынан кейін 26 академик шыққан. Оны барлығы да тек баянауылдық деп айтуға болмайды. Осының бәрін тәрбиелеп ғылым жолына түсірген, оған себепкер болған Қаныш Имантайұлы. Оның ішіндегі көптеген әр саладағы, бұл тек қана геология емес, бұнда химия саласы бар, басқа да гуманитарлық салада бар, мысалға археолог Кемал Акишев бар деген сияқты. Осының барлығын кімнің? Қаныштың мектебінен өткен ғалымдар. Осының барлығын біз айтамыз, Қаныш Имантайұлының шәкірттері деп атайды, өздерін мақтанып айтады. Мысалға кейін жазып жүрмін, мысалға Әбдімәлік деген философ, ол жас кезеңінің өзінде бұл кісі академик, өзі жатақхана іздеп Қаныш Имантайұлына барған екен. Сол кезеңдегі ол бір ғана жолдама жазып береді. Сол кезеңдегі жолдамадағы ол өзі қорқып шықтым деді. Енді жаңағыдай қабылдаушына келсе айтты, құдықтаймын сіз пәтерге болдыңыз дейді. Жаңағы аспирант, болашақ ұлттық ғылым академиясының академик философ. Сол кезеңдегі жаңағыдай 1,24 шаршы метр пәтер алған екен. Қаныш Имантайұлының қолынан. Міне көрдіңіз бе, соның кезінде бұл қаншама ғалымдарды тәрбиелеп өсірді, оның ғылыми жолына себепкер болды. Темірғали Тілеубекұлы хабарымызға қатысып, Қаныш Имантайұлының шығармашылық бағытта ел дамуына қосқан үлесі, ғылыми ізденістері турасында барынша мағлұмат бергеніңізге алғысымды айтамын. Хабарымыз осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған тарихшы зерттеуші Темірғали Тілеубекұлы Аршабеков. Келесі эфирде жүздескенше аман болыңыздар.